Шығыстағы кеншілер елбасының кезекті жолдауын ұжым болып, ұйыптыңдап, өзара талқыға салды. Әрине, елдің саяси бағыт-бағдарын анықтайтын жолдау барысынан әсіресе Тау-кен саласына қатысты айтылатын ойлар мен тапсырмаларды асыға күткендер арас. Өз жолдауында елбасы пайдалы қазбалардың әлі толыққанды зерттелмей жатқандығын баса ескертіп, кен өндіру мен мұнай-газ саласында жаңа заманауи технологияларды қолдануға жеттігін айтты. Елбасының осымен 18-ші рет халыққа арнап отырған жолдауын мұқият тыңдағандардың бірі облыстағы Тау-кен саласының мамандары. Олар Қазақстан 2050 стратегиясын бағыт қалып, сол жоспарға жетудің жолдарын айшықтап берген басты құжаттың мазмұнын жоғары бағалап отыр. Ұзақ мерзімді жоспардан тұратын жаңа жолдау Қазақ елінің болашақта алпауыт елдермен терезесі тең болуын мақсат тұтқан, дейді кеншілер. Елбасының үндеуінде әлеуметтік жағдайды көтеру, еліміздің бағытын көрсету, қалай өмір сүреміз, қандай қойылған мақсаттарды айтып атыр. Оғысының үндеуінде негізі осы технологияны жаңарту сияқты әңгімелері ей. Жаңа ескі көсібан кәсіпорындарды жаңғырту жайында өте қолдаулар бар. Елбасы биылғы жолдауында геологиялық барлау мен жер байлығын игеру саласын жаңғыртып, заманға сай озық технологияларды қолдануда, инвестиция тартуда белсенді болуға шақырды. Бұл Қазақстан келешегінде Тау-кен саласын дамытуға қашанда баса назар аударылатындығын білдіреді. Мен осы президенттің осы жолдаудағы кен байыту саласына қатысты айтқан сөздерін асыға күттім. Мен сияқты жас мамандардың болашақта дамуына, жағдай жасауына көп мән берілген екен. Сонымен қоса осы кен байыту саласына көп мән берілген. Жалпы Шығыс Қазақстанның экономикалық өсуіне үлкен үлес қосып отырған салалардың бірі өнеркәсіп екені рас. 2013 жылы өңірдегі жалпы ішкі өнім көлемі 2 триллионға жуықтады. Аймақ экономикасының өсімі 6%-ға артты. Өнеркәсіпте дамуымыз елімізде асырылып жатқан мемлекеттік дөңгелек индустриялық инновациялық бағдарламаның арқасында. Қазір біздің облыста 61 бағдарлама қосылған, қарт проект жоба қосылған. Осы жобалардың 70%-тан жоғарысы жоғары дөңгелекті өңдеу өнеркәсіптері. Алдыңғы қатардағы 30 мемлекеттің қатарына кіру тек бірлігі жарасқан еңбекшіл халықтың ғана қолынан келеді. Енді кен орындарының басшылары өз өндірістерінде тың жобаларға жол ашпақ. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен.